Бұл қандай жер тағы? Ғарыштық ағынның қиылысында салынған ғибадатхана. Біз бұндағы алғашқы емеспіз. Мұндағы кейбір тастар 1000 жыл бұрын қаланған. Ал 80-ші жылдары бұл жерде фильм түсірілген. Рахмет, сэр. Маған көмектесіп жатқаныңызға. Бұл не дегенің? Сэр деп айтпай-ақ қой. Иә, кешіріңіз. Дайынсың ба? Дайын. Қош бол, өрмекші адам. Бұл не дегеніңіз? Барлық әлем өрмекші адамның Питер Паркер екенін ұмытады. Тіпті мен де. Барлығы ма? Кейбіреуінің есінде қалуына болмай ма? Бұл сиқырды бұзу өте қауіпті және қиын. Егер бұзсақ, істемей қалуы мүмкін. Сонда менің қызым біздің басымыздан өткеннің бәрінде ұмытатын болады ма? Сонда ол сенімен өрмекші адам болғаның үшін ғана жүр ме? Тек ол үшін деп ойламаймын. Жақсы, жарайды. Барлығы өрмекші адамды ұмытады, тек оның құрбысынан басқасының бәрі. О, рахмет сізге. Құдайым-ау, Нэт! Нэт деген кім? Менің ең жақын досым, ол да білуі керек. Жарайды. Оны да бұл жерге қосайық. Соңғы рет болсын, сиқырды енді өзгертпей. Жарайды, ендігәрі олай істемейтін боламын. О, жоқ, май әпкемде білуі қажет. Питер, мен саған сиқырды бұзба дедім. Ол алғаш рет менің өрмекші адам екенімді білгенде қатты есеңгіреген болатын, өтінем. Жарай ма? Иә. О, рахмет. Хэппи? Оның кім тағы? Бұл Гарольд Хоганның лақабаты. Ол мистер Стюарттың қолында жұмыс істейді. Және де менің май әпкеммен Аузыңды жапшы! Бұрын менің өрмекші адам екенімді білетіндердің барлығы ұмытпасын! Іске асты ма? Жоқ. Сен менің сиқырымды 6 рет өзгерттің. 5 рет. Мен саған қанша рет ескерттім, кедергі жасама дедім. Ал енді міне нәтижесі. Сиқыр бақылаудан шығып кетті. Егер мен тоқтатпасам, үлкен апат болар еді. Стивен, кешіріңіз. Сэр дегенің дұрыс болар. Кешіріңіз, сэр. Мұнаның бәрін басымнан өткізгеннен кейін мен сенің бала екеніңді мүлдем ұмытып кетіппін. Паркер, бұл мәселе мистериода емес. Сен 2 түрлі өмір сүресің. Мұны ұзақ жасасаң, соғұрлым қауіпті. Өкінішті әрине сенің және достарыңның колледжге түсе алмағаны, бірақ сен олармен сөйлесіп пікір ала алмасаң, демек осы жерден доғарған дұрыс болар. Қайта хабарласу деген нені білдіреді? Мені қоңырау шалуым керек пе? Иә. Олай бола ма? Сонда қоңырау шалмадың ба? Мен олар қабылдамаған соң бәрі осы жерден бітті. Тоқтай тұр. Сонда сен колледжге қоңырау шалмай, менің сиқырыммен бүкіл әлемдегі адамдардың миындағыны өшірмек болдың ба? Мен бұлай боларын мүлдем білмедім.